Забур жыршысының жырлары ә. Забур 123-ші тарау 1-ден 8-ші аятқа дейін. Бұл жырдағы кейіпкер Дәуіт. Ол Бетлехемде қой баққан адам еді. Бір күні Дәуіт филистерлерге қарсы соғыста Голиатты құлатқан соң өте танымал болыпты. Ал оның музыкаға деген қабілеті де күшті болып, патша мен басқа да адамдар алдында аспапта ойнап жүретін. Адамдар Дәуітті қатты ұнатқан. Алайда Израил патшасы Саул Дәуіттің атағын қызғана бастады. Алдымен оны жек көрді, ал кейін Дәуітті өлтірмекші болды. Израил халқы да Саул патшаның оны жақсы көрмейтінін біліп, Дәуіттен бас тарта бастады. Ешкім Дәуітпен бірге жүрмеді. Сонда Дәуіт өзін қалай сезінді екен? Ол еш қателік жасамаса да, адамдар оны дұрыс түсінбей, жек көргендіктен Дәуіт әділетсіздік сезінген шығар. Сөйтіп Дәуіттің басына қайғылы уақыттар түсті. Дәуіт ұзақ уақыт өзін жек көрген Саулдан және өзінің тығылып жүрген жерлерін Саулға айтып қоятын адамдардан анда мында қашып жүруге мәжбүр болды. Сондықтан ол адам тұрмайтын айдалада жасырынып жүрді. Сондай жерлерде оған пана да, тамақ та жоқ еді. Тіпті сол жерлерде жасырынып отырған Дәуітті тауып, Саулға айтып берген адамдар да болған. Ақыр соңында Дәуіт Израильден шығып, басқа елге кетуге мәжбүр болды делінген. Қандай қиын! Дәуіт бүгінгі біз оқыған Забур жырында сол жағдайы туралы былай деген. Құдай, мені түсінбей жек көретін адамдар судың қатты ағысындай мені тұншықтырады. Қорқамын, мен қатты қорқамын. Дәуіт өзін қорқытатын адамдарды жаулар, су ағысы, тасқын су, буырқанған су деп атап Құдайға айтты. Сонда оған кенеттен, егер де жаратқан ие өзіне жар болмағанда не болар еді деген ой келді. Дәуіт барлық адамдар өзін жек көрсе де, өзіне жар болып, өзінің қайғысын түсінетін Құдайды есіне алды. Сондықтан Дәуіт, Құдай, мен тасқын суға тұншықпадым, судың ағысы мені басып кетпеді. Себебі сен маған жар болғандықтан, сен маған көмектестің деп мойындады. Құдай өзіне жар болып, қорғап сақтағандықтан, қиыншылықтың бәрін жеңіп өте алдым, деді Дәуіт. Ал Дәуіт өзін жек көретін адамдарды жек көруден көрі, оларды түсініп кешіре алды. Біз де қате жасамасақ та, маңайымыздағы адамдар бізді дұрыс түсінбей, қиын жағдайға түсетін кездеріміз де болып тұрады. Сонда Құдай біздің қайғылы, әділетсіздік сезінген жүрегімізді жақсы түсінетін есімізге алайық. Құдайды есімізде сақтап, дұға еткенде Құдай бізге, мен саған жар боламын, мен сені қорғап сақтаймын деп жігер беріп, жең алатын күш те сыйлайды.